Қазақстан, Белоруссия, Қырғызстан, Ресей және Армения мүше болып табылатын Еуразиялық экономикалық одаққа Өзбекстан түбегейлі кіруге әлі дайын емес. Мұндай толыққанды шешім қабылдау үшін тағы 2-3 жыл уақыт керек. Көрші елдегі сарапшылар осылай дейді. Өзбек мемлекетінің интеграциялық бірлестіктегі бақылаушы мәртебесі биыл 4-ші жылға созылды. Егер алашапанды ағайын одаққа мүше болса, неден ұтып, неден ұтылады? Өзбекстандағы меншікті тілшіміз Динара Жоламанқызы сарапшылар пікірін біліп қайтты. Еуразиялық экономикалық одақта бақылаушы ел Өзбекстан біртіндеп ұйымға интеграциялануды ойластырып жатыр. Бүгінде кеден заңнамасын фитосанитарлық бақылау рәсімдерін мүше мемлекеттермен сәйкестендіру жұмыстары жүргізілген. Меселге азық-түлікті жоғары жылдамдықпен тасымалдайтын жасыл агроэкспресс жобасы да қолға алынған. Узбекистан вот уже четвертый год является страной-наблюдателем, довольно активно участвует, изучает внутреннюю систему, систему подготовки и принятия решений, согласования решений. Пока Узбекистан будет оставаться в статусе страны-наблюдателя, говорить о точных сроках, когда Узбекистан примет окончательное решение о вступлении в ЕАЭС в качестве полноценного члена, это очень такая трудная задача, сказать конкретно точно по срокам, но я думаю, еще несколько лет Узбекистан будет оставаться в статусе страны-наблюдателя 2-3-4 года. Но в среднесрочной перспективе до 5 лет Узбекистан, я думаю, примет решение о вступлении в ЕАЭС. Өзбекстан еуразиялық бестіктің қатарына қосылса, туризм жеңіл өнеркәсіп ісінде ұтатыны даусыз, еңбек мигранттарына да жол ашылады. Одаққа мүше 5 мемлекетте өзбек жұмысшылары 30 күнге дейін арнай квотасыз еңбек ете алады. Қазір көршіміз ұйымға ішкі байқаушы болу арқылы бұл елдермен тауар айналымын арттырған. 2021 жылы сауда көлемі 11,6 миллиард долларға өссе, өткен жылдың 10 айында 16 миллиард доллардан асып кетті. Казахстан традиционно держит твердое третье место, вот, потому что 7-8% внешнеторгового оборота Узбекистана ежегодно приходится на Казахстан. Вот, а от 18 до 20% внешнеторгового оборота Узбекистана традиционно приходится на Россию и на Китай. То есть Узбекистан очень активно осуществляет сотрудничество, причем не только в социально-экономической сфере, но и в культурно-гуманитарной сфере с государствами ЕАЭС. Десе де жергілікті сарапшылар Өзбекстан одаққа мүше болуға әлі дайын емес, атқаратын жұмыстар жетерлік деп есептейді. Тұрмыстық техникалық тауарлар шығаруда, ауыл шаруашылығы көлігін жасау үстінде үлкен нарықтың бәсекелестігіне шыдас бермеуі мүмкін дейді. Очень серьезные проблемы будут в сфере банковской, да, это было изначально понятно. Все-таки нужно признать, что банковская система Узбекистана должна серьезно видоизмениться, трансформироваться, укрепиться, повысить свою конкурентоспособность. Поэтому сейчас, даже в нынешнем виде, вступление в ЕАЭС, оно приведет к очень серьезному давлению на банковский сектор Узбекистана. Одаққа бақылаушы болу арқылы Өзбекстан, Қазақстан, Ресей, Армения, Беларусь және Қырғызстанмен ортақ экономикалық байланыс жасауға мүмкіндік алды. Бұлай жалғаса берсе, еуразиялық бірлестікке тиімді болмайды дейді сарапшылар. Өйткені бестікте өзбек елінің нарығына енгісі келеді. Сондықтан Ресей іргедегі көршімізге тездетіп шешім қабылдауға қолқалауы мүмкін. Ташкенттен Динара Жоламанқызы, Санжар Равшан, Атамекен Бизнес.